Тазалық өзімізден басталады десекте, демалыс орындарында уақыт өткізгеннен кейін жинамай кете беретіндер азаяр емес. Өкінішке қарай қаланың келбетін бұзып, шашылып жатқан қоқыстарды көруге етіміз үйренген. Осы олқылықты аз да болса реттеу мақсатында облыстық балық инспекциясының қызметкерлері қала белсенділерімен бірге Қопа көлінің жағалауын қоқыстан тазартты. Бұл шара таза су айдындары акциясы аясында қолға алынған. Ол Көкшетауда ғана емес, жалпы облыс аумағында өтеді. Қопа көлін тазартқаннан кейін белсенділер шағалалы, одан кейін сілеті су қоймасына барады. Мынау Зеренді ауданына қарасты Қопа көлінің несі қаламыздың ішіндегі ең жақын көл орны, елдің халықтың келетін жері. Сондықтан біз осы жерге жыл сайын ұйымдастырамыз таза су айдындарын жағаны тазартып, мусорларын осы халықты тазалыққа шақырамыз. Бүгінгі мына ұйымдастырылып жатқан шараға 20 адам қатыстырылды. Қазіргі таңда 20 адам жұмыс атқарып жатыр. Өзі еріктілер де бар арамызда, қызметкерлеріміз де бар. Барлығымыз ұйымдастырып осы акцияны ұйымдастырдық.